Ей, е, мен қаяқтамын? Е, аға? Е, аға? Е, үй қайда? Е, аға қайда? Е, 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 е. Ағам қайда? Е, неге ағам жоқ? Мына. Е, тоқта. Аға мені апарып тастады ма не сонда не аға? Үш-ақ күн тұрдым ғой ағамның үйінде. Аға неге апарып тастады мені? Ағаның үйінде тұратын шығармын десе, мен далада қайтадан жалғыз қалдым ғой. Ё-моё, не істеймін мен? Жылағым келіп кетті ғой. Ағам іш жағады мені. Апарып тастаған. Е, ауыл. Ауылда ғой. Дағытып кетті ғой. Анау күшті. Е, мать! Ана айуан егіндікі екен деп, ойбай, ай, аяғым. Е, жү балайын да мені. Балайын да, кімнің дауысы шықты жаңа? Е? Е, қалай барамын? Мына үйде кім бар екен? Үйге құлап ат әдемі. Ішіне кіріп келеді үйдің. Мә, мынаны қалаң, е, мен келеді деп пісек қойған ғой. Е, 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 мынау кім? Е, тоқта, е. Е, мынау ей. Е, бүйгеле. Е, мать, мына әдемі пісек қойған ғой. Е, е, бүйгеле. Е, бүйгеле, е. Мына қаяқта? Е. Ассалаумағалейкум. Неғып жүрсің менің үйімде? Е, братан, кесілші, братан. Қойшы, братан. Е, адасып кеттім мен. Е, тоқта, сен біреу ақшап тұр ғой. Братан, мен адасып кеттім. Е, короче, сығайын. Бля, братан. Е, жарайды, бір күн мені, бір күн Е, аңғара жаңбыр құйып кетті. Қалай барамын, ойлан тиіс. Ұйықтаймын, ұйықтаймын. Ол қалай ұйықтайды? Ұйықтағың келе алды қайнардай. Я братан. Ии, маған артымда қалдым. Найзағай тоқта, найзағай. Найзағай, найзағайды білемін, найзағай білемін, найзағай білемін. Найзағай білемін, найзағай білемін. Е, брат, кеше? Бля, брат, кеше шығасың, е. Гүл білемін. Бля, братан. Жаңбыр жауды. Жаңбыр. Утиха, утиха, меня утиха. Халидің ішінде дым лазып. Не анау не? Ина, үстіндегі зат қайда? Мына үстіндегі зат қайда? Е, мына менде ана. Ат бар ғой, не? Ух. Қайтейін. Опа, не мынау тағы да? Не істесем болады? Мыналар күшті жаттан жақ қойыпты ғой маған. Қазір үйді бұзып қыстата сақ қойыпты ғой маған деген. А, өзі қалып қояйыншы. Лутиха, лутиха. Ян, е, да, есік сындыланға атылсаң, ей, балық емес, сындылам. Е, аты есікті, жақлас. Е, короче, бауырым, бауырым, какой-то қысыш. Асы еді, ойып. Мынадай. Үй таппа. Насыбайымды да ұмытып кеттім ағамның үйінде. Куст пен сухой куст еще мынау. Мен жақсы көретін кустым, бля. Е, достар, мына қызық зат көрсетемін мен мынаған ше. Сен атпайсың ғой да есікте, онда мә. Қызық зат саған. Қулаған гүл. Тоңдырып тастаған күнім. Маңалаңда достар қулаған гүл. Қулаған гүл. Қурағанда бір бәле, бір бәле. Утиха, утиха, міне міне утиха. Жай, ай, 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 ай. О! Есік ашылып кетті. Е, жаңғылдан тоңып кетті ме, үстіме киім де бермейді ғой, ишак баш. Е, достар, утиха, утиха, міне міне, ох, бля. Утиха, утиха, міне міне, утиха, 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 міне міне, утиха, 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 міне міне, утиха, міне міне, міне міне, утиха, утиха, утиха. Лазилай, лулай, лутинай, лулай, лутинай, лутинай, лазилай, лазилай. Е! Женя, лазилай, лазилай, набирай, зарирай. О, е! Шошып кетті ме? Лазилай, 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 лутинай, лутинай. Әдемі қыз лазилай. Е, мынау не қойылмайды? Е, что-то анау үй. Лазилай, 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 лазилай. Е, е, қаш, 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 қаш. Наку, наку бабаға жоғын. Короче, тіл білмейміз. Короче, тіл білмейміз. Ну, тоқта. Короче, тіл білмейміз. О, е, не істеп отырсың? Ой. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Көріп қойдың ба? Бетімен өріп, от белдің дік дік. Дік Влад, мынаны қаласаң әдемі күшті зат қойып қойдың ғой мынаны. Екі шетті қаласай. Уах, уах, ай, кайф па? Мына екі үй өзінде қалсын. Е, бірақ үй болмаса үй. Сен пиздец атылып тұрсың, а? Мынау менің үйім енді. Юсуф! Атың кім сен? Менің атым. Асик менің атым. Асик? Иә. Е, Асик? Е, ну. Сен бомж едің ғой? Е, онда кеттік. Ема, сонда сен мынандай Асик бомжсың. Асик бомжсың ба бұрынғы? Иә. Асик бомж мынандай күшті жасап алу мүмкін емес қой. Иә. Мен креатив болдым ғой. Мынандай құр жатпай. Зато креатив деген басыңда сен ме? Ойлайтын, короче, мен айтайын ба, құр отпай дейтін ағаш сындырып, өзім айтатын бомж болғанмын. Бомж деп ататын едім ғой мен сені. Өзім бомж болып қалыппын ғой, а. Короче, мына менікі пошел нахуй. Бері Бері кел, бері кел, нақа кел, нақа кел. Есік ашып кел, нақа. Нақа кел, нақа кел. Түс нақа, түс нақа, түс нақа. Түс нақа. Түс дейін нақа, е. Е, әлтір, әлтір, атыңа қала. Әлтір, әлтір, е, әлтір. Кішкене жақында нақа қалай. Жақында, жақында, жақында. Жақында, тағы жақында, жақында. Жақында, жақында. Е, болды, болды. Пошел нахуй. Это конечно. Съебался нахуй. Мен құтырайын деген қорқынып, дегені ёб твою. На нахуй. На, о! Не, Пошли, ғой мені. Басың түстің ма, үй? Айтып берейін ба, үй? Үй, что за хуйня ана? Е, биге кел, Ай, братан. Е, короче, навсегда қаламын сенің үйіңде. Братухасы ғой, ей, мынау не істеп жатыр, е? Бас істемей ма? Ей, мынау істеп жүр ғой. Ха. Қате. Есігін жұлып алдым мен. Е, гүл тұрған жерге кел. Шынара. Давай, Нубик. Короче, мен навсегда тұрамын сенің үйіңде, түсіндің ба? Сонағылын өліп қалды. Артына терезені қарап. Өліп қалды. Не істеп жатқан? Е, аяғы шайып кеткен. Е, даланың не даңғыл тоқтамай жатыр, е? Короче, мен ұйықтап аламын, давай. Мен досқа түсіп. Ал, достар, сіздермен бірге болған мен, Нубик, менің қасымда мен, Есбол, менің қасымда болған Асик, Асик бомж. Бірақ қазір бомж емес. Е, Е, болды, бомж емес екенсің. Е, бомж емес екенсің. Короче, бүгін біз осы нубтың өмірін бірінші сериясын аяқтайтын боламыз. А, екінші серия екен ғой, достар, ұмытып қалыппын ғой. Екінші сериясын аяқтайтын боламыз. Комментарий жазып, подписаться етіп, лайк басып кетіңіздер. Сен ақылдысың, е, Асик бомж. Е, тарта бермейсің, ешек. Балығын. Е, болшы, айтшы. Короче, видеоның соңында қосып болыңдар, достар. А? Мына мына Нубик пен Аша жігіт деп айтып кеттім. Е, айтпақшы сен оны, е. Сау болыңыздар, короче, достар. Ай.